Солтүстік Қазақстанда түрлі қауіпті дертке қарсы жарамдылық мерзімі өтіп кеткен вакциналар сақталған. Сондай жалған екпе құжатын жасаған медицина қызметкерлері қылмыстық жауапкершілікке тартылуда. Облыс прокурорлары денсаулық сақтау мекемелеріндегі біраз былықтың бетін ашыпты. Мәселен, денсаулық сақтау мекемесіне қарасты қоймада жалпы сомасы 7-8 миллион теңге болатын 1-8 мың доза көлемінде қызылша, паротит, қызамық және А гепатитіне қарсы жарамдылық мерзімі өтіп кеткен вакциналар сақталған. Прокурорлық тексеру кезінде қызылша мен сібір жарасына қарасты 70-тен астам жалған екпе құжаты жасалғаны да анықталды. Сондай қалалық емханалардың бірінің қызметкерлері ресми құжатты бұрмалаған. Қылмыстық кодексінің 385-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Бұл факты бойынша қазіргі таңда тергеу амалдары жалғасылуда. Жалпы аталған бұзушылықтар медицина қызметкерлерінің иммунобиологиялық препараттарды сатып алу кезінде бюджеттік өтінімдерді қалыптастырған кезде оны негізсіз, заңсыз қалыптастырғаны куәландырады.